Амансыздар ма, қадірменді әлеумет. Эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында. Студияда мен Ақмарал Ғаниқызы, сәрсенбіге келіп түскен жаңалықтар легімен таныстырамын. Назарларыңыз бізде болсын. Жаңалықтарымызды бастаймыз. Түркістан қаласын көгаудандыру және абаттандыру жұмысы күн тәртібінде тұрған маңызды мәселелердің бірі. Өйткені қала тазалығы жолында барлық тұрғындар күш салғаны жөн. Түркістан рухани астананың келісті келбетін және әдемі көрінісін сәнді ету жолында біраз тірліктер атқарылмақ. Осылай деген өңір басшысы тазалық мәселесін мықтап қолға алмақ. Аптаның дүйсенбісінде өткен апталық мәжілісте тазалық мәселесі қатан сынға алынған болатын. Кейбір кемшін тұстарды көз көрсе де, құлақ естімеген кейіп танытқан жауапты мекеме басшыларына бір қатар ескертулер де берілген. Бүгін осыған орай өңір басшысы өңірдегі тазалық мәселесінің жайын қозғап сұхбатын берді. Учаскелік полициялардың қатысуымен үлкен мәжіліс өтті. Ондағы мақсатымыз бізде қаладағы жалпы туындап отырған мәселелер біреуі. Қаланың жаңағы мына күл қоқысқа толып жалпы осының өзекті мәселеге айналып баратқан жөнінде үлкен мәжіліс өткіздім. Жалпы қаладағы туындап отырған біраз өзекті мәселелер қатысы бар, одан кейін кеңейтілген түрде өткізілді. Өздеріңіз білесіздер, бұрын Түркістанды айтатын Түркістан жаңағы базар менен тойханалардың қаласы деп аталатын болса, қазір мінекі енді күл қоқыстың жаңағы қаласына айналып жатқан деп осындай неге бір келеді. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мына Түркістаннан Қызылордадан Түркістан кіріп келе жатқан жағында, одан қала берсе Шымкенттен Түркістан кіріп қалған жағында екі жағының бәрін күл қоқысқа толған қазір. Одан бөлек қаланың ішіндегі көптеген жерлердің бәрі мына жаңа орысша айтқанда стихийный дейді, қараусыз қалған қоқысқа айналып кеткен. Өйткені енді біз осы мәселе жөнінде мен жалпы қолға алып отырмын қатты. Өйткені оны өзіміз қала тұрғындары өзіміз бәріміз бір болып осыны өзіміз бір ретке келтірмесек, оны қаландағы күл қоқысты жалпы күнделікті ұдайы үдемі жаңағы ұдайы бір алып отыр, ол мүмкін емес. Айтса айтқандай ақ, Түркістан мейрамхана мен базардың мекені іспетті. Жабайы базарлардың жайсыз көрінісі көзге оғаш көрінсе, күл қоқыстан арылмаған келбетіміз сан мәрте айтылып жүр. Тазалықтың сақталмауына өзіміз кінәлі екеніміз де оңайлықпен мойындай қоймаймыз. Қалта-қалта болып үйілген қоқыс үйіндісі әр жерде әрді кетірген керексіз қалдықтар. Осы көшенің бойында 430 дүкен бар, оны біреу біліп біреу білмейді. 430 дүкеннің 250-сі ғана келісімшарт тұрған, қалғандар тұрмаған білдім. А олар қарасаңыз, олардың бәрі айтқандай қалдықтарын күнде шығарып отыр. Жай мына айтамыз, қасымызда ең Тәуекелхан көшесінің бойында ең үлкен мына жаңа айтқан технодом, болса Сулпак деген магазиндер бар. Қарасаңыз, қасында жатсаңыз, енді мүмкін емес ана несін жатқан қалдығын шығарғанға болса. Келісімшарт бар болуы мүмкін, бірақ ол деген сөз келісімшарт бар деп ол шашпаса беру керек емес ешқандай да. Ол бір неге келтіріп, бір жүйеге келтіріп, мынандай күні аламыз деп, мен Кентау кезінде Кентау қаласында қала әкімінің орынбасары болып істедім. Сол жерде қаланың бойында мысалы көшеде жатқан бәрі түрлі дүкендер бар. Бірде бір дүкен шығармайды көшеге жаңа айтқан қалдығын. Өзінің алатын күні белгіленген, мысалы сол бір аптаның ішінде сәрсенбі күні болатын болса, еліміз сәрсенбі менен жаңа айтқан жұма күні болатын болса, тек қана сол күні көлік келген кезде қапқа салып қойған қаптарын, бұл қойған қаптарын алып шығып дала шығарып береді. Сол кезде алып алып кетеді. А бізде де ондай жоқ. Енді мәдениеттің бәрі мәдениет қой, бұның бәрі мысалы. Сондықтан осыны біз жаңа айтқан келісімшартты мен осы нені пайдаланып, теледидарды пайдаланып жалпы айтқан болар едім. Осы нені біз бір ретке келтіруіміз керек. Жаңа айтқан 430 дүкеннің қалғандары 250-сінің қалғандары міндетті түрде келісімшарт тұруға тиіс. Одан бөлек 2138 үйдің және 755-і ар жағында қанша, былайша айтқанда 1,5 мыңдай мысалы келісімшарт тұрмаған. Осылардың бәрі міндетті түрде мен келісімшартқа тұруға тапсырма бердім. Ондағы жаңа айтқан жаңағы учаскелік полициялардың қатыстырып өткізгендегі мақсатым да сол еді. Бұдан былай қысында мен айтқам, осы 2-3 күн уақыт берейік, өзін ретке келтірсін, әркім өзінің есігінің алдындағы жатқан қалдығын алып, басқасын алып жинап деген сияқты. Одан кейінгісінде біз қатаң түрде қарайтын боламыз. Ондағы мақсат жалпы халықтың бір білмеуі мүмкін нөлдік төзімділік деген бар, қағидаты бар. Сол қағидат бойынша ол былайша айтқанда қаланың жалпы инфрақұрылымы болсын, жалпы осындай көшеде керек болса да темекі шегу болсын, оны халықтан тастамау, жаңа айтқан есігінің алдындағы жаңа мына қалдықтар тастамау деген сияқты осындай мәселелерді жаңа учаскелік полиция қадағалап тиісті жаңа айыппұлдарын салатын болады. Бұндай тиісті айыппұлдарын салатын міндетті түрде. А болмаса біз өзіміз қалай келдіреміз?
Былайша қарағанда, жаңағы әркім өзінің оңтүстік бөлінген жеріндегі үйін ғана мен өзімнің нем жерім деп қарайды дағы, қалған жеріне менің кемес деген сияқты. Ал енді қала кімдікі ол? Осы қала тұрғындарынікі ғой. Қала Түркістан әрқайсы әркім ақ айтады, бұл менің қалам деп. Менің қалам дейтін болсақ, біз енді осының тазалығында өзімізді сақтауымыз керек қой. Мәдениет бұл бір мәдениеттің бір түрі мысалы. Одан қалай берсе, осының бәрі міндетті түрде біз. Мына Бохинада да солай. Бохинада да жаңа айтқан 200-ден астам мысалы соның болса, соның жартысынан мысалы, жартысындай мысалы ол да кешімде тұрмаған. Қала тұрғындарына айта кететін жайт, туған жердің тазалығын шаңырағымызда ғана жүргізбей, қаланың әр аймағында қоқыс тастайтын жандардың жағымсыз әрекетіне жол бермеуіміз керек. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Кеше Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің насихаттық тобы біздің қаламызға арнайы келді. Топтың негізгі мақсаты елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2014 жылғы 17 қаңтардағы Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ тақырыбындағы жолдауын халыққа кеңінен насихаттау. Толығырақ Олжас Тілесұлының бейнесінде. Елбасымыздың Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыру. Қазақстандық патриотизмді насихаттау ішкі істер органдарының сондая Қазақстандық полиция имиджін арттыру мақсатында құрылған ақпараттық насихат тобы кеше қаламызда болып, мәдениет үйінде өңір жұртшылығымен кездесті. Бүгін мына Түркістан қаласына келіп отырмыз. Мәдениет үйінде бір шарамыз өткізіледі және Қазақ-Түрік университетінде бір шара өткіземіз. Және де бұл топта Алматы қаласы ішкі істер департаментінің ансамбльдің қызметкерлері қатысуда. Биыл біздің ансамбльге 50 жыл толып отыр. Мерейтой, сол өз өнерімізді көрсетейік деп елімізге полиция қызметкерлерінің өнерін таныстырайық деп көрсетейік деп жүрген жайымыз бар. Және де бірінші мақсат осы. Біз мәңгілік ел 2050 стратегиясы бойынша қазақстандық полицияның имиджін көтеру, оң имиджін қалыптастыру мәселесімен жүрміз. Құқық қорғау қызметкерлерінің халық арасындағы имиджін көтеру, оларға сенім арттыру қызметтеріне қолдау көрсету бүгінгі күннің талабы. Қоғам өміріме құқық қорғау қызметкерлерінің тығыз байланыста болуы бұл мемлекет қойған мақсаттардың орындалуына бастама болатыны белгілі. Шара барысында 40 адамнан құралған Астанадан келген бұл топ Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің жанындағы әнби ансамблі мен мәдени орталығының концерттік бағдарламаларын тарту етті. Ішкі істер министрлігінің яғни Астанадан бізге ақпараттық үгіт насихат тобы келіп отыр. Яғни елбасының биылғы 2050 бағдарламасын осы елге таныстыру, осы полиция имиджін көтеру мақсатында сонда үгіт насихат тобы келіп жатыр. Әр қызметкерге нақты түсіндіру, яғни елімізде халқымызға мына 2050 бағдарламасы бойынша әлемнің 30 елдің қатарына қосылу үшін барлығымыз әр қызметкер, әр азамат өз үлесін қосу үшін сол үгіт насихат тобы шара жүргізіліп жатыр. Үгіт насихат тобы ол ішкі істер министрлігінің қызметкерлері, яғни олар өздерімен бірге осы ішкі істер министрлігінің өзінің оркестрі алып кеп, осы жерге өзінің концерттік бағдарламасын береді және полицияның істеп жатқан іс-шаралары барысын көрсетеді. Мемлекет басшысының жолдауында ішкі істер министрлігіне қойған міндеттерінің ішінде қылмыспен күрестің жақсаруына, ішкі істер органдарының көпшілік алдына ашық болуына, адам және азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз етілуіне аса ден қойылған. Салтанатты шара барысында бір топ құқық сала өкілдері үздік қызметімен көзге түскен полиция қызметкерлеріне үгіт насихат жұмысын жүргізуге белсене қатысқан қоғамдық ұйымдар өкілдеріне алғыс хаттар табысталды. Ақпараттық насихат тобы кеше халықаралық Қазақ-Түрік университетінде де болып, оқу орнының оқытушылар құрамымен сондай-ақ студенттермен кездесу өткізбекші. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан. Ақпараттарымызды сабақтай түссек, 10 қазан халықаралық мүгедектер күні. Жалпы қоғамда мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ахуалы қандай? Олар үшін мемлекет тарапынан қандай жеңілдіктер қарастырылған? Бірнеше тағдырдың қасіретін тартқан кемтар жандардың басын біріктірген шапағат қорының айтулы күндегі айтары не болды? Толығырақ келесі бейнесікте.
Тағдырдың қағылесінін мойнымай көтер, бастарына түскен қайғымен қасыреттің ара жүгін ажыратып жүрген жандардың қатары көп арамызда. Олар еш уақытта қаймықпаған, керісінше кедергісі көп тірліктің ынтымағында ойысып отыр. Осы сөзімізге шапағат қайырымдылық қоры дәлел. Жүзге жуық жанның бір шаңырақ астында біте қайнасып, нәтижелі жұмыс жүргізгенді қалайды. Анығын айтсақ, қоғамның назарын өздеріне аударумай жатқандығына өкпелі. Жасөспірімдерді оңалту орталығына, мүгедектер үйіне бүгін келіп отырмыз. Біз бұл жылда үшінші рет келіп отырмыз. Оны да өзіміз қалтамыздан көтеріп, әйтеуір міне қорымыздың жұмысы біз көрсетейік, біз елімізге қызмет жасайық деп жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Мына қаладағы кәсіпкерлерге айтатыным, беретін жаңағы жылдық садақаларыңыз болса, сондай нелеріңіз болса, біздің қордың шоттары бар. Соған салсаңыздар, бізге жәрдем берсеңіздер деймін. Ол қайырымдыстың үлкен кіші жоқ дейді ғой. Жолдағы тасты шетке алып қойсаң да қайырымдыс дейді. Мүмкін біреу көлігімен, біреусі киіммен жәрдем берер кәсіпкерлер, демеу көрсететін. Сондай бір демеулерді күтіп отырмыз қазіргі таңда. Еркінбай Шалтанның айтар ойы ақиқатпен астасып жатыр. Арнайы бөлінген инватаксидің де қызметіне қарық болмапты. Жеке көмекшісі барларға бұйырмайтын сынайлы бұл көлік. Одан бөлек пандус мәселесіне де көңілдері күпті. Осындай жандар жиі бас сұғатын қоғамдық орындардағы пандустың басым бөлігі талапқа сай емес деп күйінеді. Міне пандустарымыздың сыйханау бір зданияға кірейін десек, бізді әбізетін біреу көтеріп жүру керек. Пандустарға ешқандай шыға алмаймыз. Сол жөнінен біраз мәселен көтерсек дейміз, бірақ қазір шынын айтқанда тіліміз қысқа, жүзіміз төмен қарап тұрған жағдайы бар. Анау айтқандай жұмыс, мақсаттар көп, арманымыз көп, бірақ сол жүзеге аспай тұр сол қаржының тапшылығынан. Міне қазір енді шын жүректен енді міне өзіміздің ұжымымызбен қайырымдылық концерт беруге келіп отырмыз оңалту орталығына. Ертең тағы да жоспарымыз бар. Міне халықаралық 10 қазан мүгедектер күні. Жылына біздің қала басшылығы бір іс-шарамызды өткізіп береді. Қор құрылған уақытында бірнеше жоспар бар бекітілген. Бір жылдың көлемінде атқарылатын ауқымды шараның легін қазір шапағаттықтар өз қаржыларымен өткеруге мәжбүр. Түрлі үйірмелердің санын көбейтуді көксеп, спорттық додаларының белең алғанын құптайды. Мәселен, паралимпиадаларға өзі секілді тағдырлас жандар қатысса дейді. Ойда жүрген мақсат көп, қолдағы мүмкіндік аз. Менің балам Рахманберді Сәулет осы кішкентайынан 5 жасынан бастап осы неге ән мен биге құмар болды. Сол несіменен осы неде айтып өткізіп келе жатырмыз. Ал енді қазіргі таңда осы шапағат қорының мүшесі осы нелерде не қылып мүмкіндігі шектеулі болса да қиналмастан, нағылмастан осы өзіміз қалтамызда қаржымызбенен, өзіміздің нелерімізбенен былай дегенде жүрегінің өз шын жүрегіменен концертімізді өткізіп жатырмыз. Қанша қиыншылыққа да қарамастан, нағылмастан, қиналмастан осынай өткізіп жатқан жайымыз бар. Ендігі жерде біздерге кішкентай халық көңіл бөлсе екен дейміз. Осы мүмкіндігі шектеулі жандарға киім кешектерін енді өзіміздің қалтамыздан, өзіміздің немізден тіктіріп нетіп жатырмыз. Соларға кішкене көмек берсе деген ниеттеміз. Мүмкіндігі шектеулі жандарға өз лебізімді білдіргім келеді. Мүмкіндігі осылайда мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсетіп, мейірім шуағын шашатын деген үміттем қолдау көрсетіңіздер мүмкіндігі шектеулі жандарға. Шапағат қайырымдылық қоры бүгінгі таңда біздің оңалту орталығына концерттік бағдарламасын беріп, бізге қуаныш сыйлап отырады. Бұл топта біздің балдарымызда өздерінің өнерлерін көрсетіп жүреді. Көптің пейілі кеңшілдіктің белгісі. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бағытын бағамдау қоғам назарында болса игі. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан. Келесі ақпарат, биыл 26 қазанда белгілі қоғам қайраткері лингвист Нұртас Дәндібайұлы Оңдасыновтың туғанына 110 жыл толады. Айтулы мерейтойды қарсы алуға қасиетті өңірде бірнеше шаралар қолға алынып жатыр. Солардың бірі Нұртас Оңдасынов кешеніндегі тіршілік. Толығырақ әріптесінің бейнезінде.
Қазақтың біртуар азаматы белгілі қоғам қайраткері 13 жыл бойы заманның ауыр кезінде Қазақстан халық комиссиялар кеңесінің төрағасы болып, ел басқарған ұлы тұлға Нұртас Дәндібайұлы Оңдасыновтың туғанына 110 жыл толуына орай дайындық шаралары қаламызда өз бастауын алды. Мерейтой шымылдығы 11 қазан күні ашылмақ. Бүгін қоғам қайраткері атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат орналасқан көшеде бірқатар реттеу, жөндеу, тазалау шаралары жүргізілді. Көркемде орталығының қызметкерлері кезінде ұлы тұлғаның 100 жылдық мерейтойында орнатылған ескерткіштің кеткен жерлерін қайта сырлап, жөндеу жұмыстарын жүргізді. Көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері лингвист ғалым Нұртас Дәндібайұлы Оңдасыновтың 110 жылдық толуына байланысты Ишара Түркістан қаласында өтіп жатыр. Оның басты бірінші Түркістан қалалық әкімшілігінің өзінің іс жоспарына сәйкес ол кісінің ғылыми конференция өткізу, түрлі ұлттық қазақтың ұлттық ойындарынан жарыстар өткізу, ас беру жөнінде өздерінің іс-шарасы бар. Біз мынау Оңдасынов атындағы дарын мектебінің ұжымы осы аллеяны Оңдасынов атындағы кешенді тазалап, әктеп, сырлап жаңартып жатқан жағдайымыз бар. Мынау кешен 2004 жылы оқысының 100 жылдығына байланысты ескерткіш орнатылды. Мынау бұрынғы темір жолдың паркі Оңдасынов кешені болып сол паркке айналды. Оған енді қаланың әкімшілігі үлкен көмек көрсетіп, міне содан бері қарай жұмыс істеп келе жатыр. Ел үшін бәйгеге басын тіккен нар тұлғаның мерейтойына өз деңгейінде лайықты қарсы алу барша түркістандықтар үшін үлкен міндет әрі парыз екені белгілі. Айтулы тұлғаға арналған мерейтой аясында дарын мектебінде физика математика пәндерінің оқушылары арасында сайыс өтпекші. Оған қала мектептерінен аталмыш пәндерге бейім оқушылар қатысып, өз бақтарын сынамақ. Бұл сайыстың өтуіне барлық жауапкершілікті өз қолына алған іскер басшы Қуанышбек Байшенов өзі басқаратын Нұртастай дара тұлғаның атын иеленген мектептің жетістіктерімен бөлісті. Яғни осы мектеп ашылғалы бері осы жерде істеп келе жатырмыз. Мектептің абыройы жаман емес. Осы уақытқа дейін мектебімізді 502 оқушы бітірсе, соның 128-і алтын белгісінің иегері, 58-і үздік аттестат иегері болып, бұл республикадағы ең үздік жоғары көрсеткіштің бірі. Яғни 2006 жылы мектебіміз республика көлемінде ОБТ-ның қорытындысы бойынша жеңімпаз атанды. 2012 жылы оңтүстік Қазақстан облысы бойынша ең үздік мектеп атағы берілсе, 2013 жылы орта білім беретін үздік ұйым болып, облыстық әкімдіктің 15 миллион теңгесі жеңімпаз атандық. Оған арнайы мектептің материалдық техникалық базасын нығайтуға қажетті заттар, компьютерлер, басқа да заттар алынды. Иә, Нұртас Дәндібайұлы Оңдасыновтың атымен аталатын мектептің осылайша атына заты сай болуы нақты көрсеткіштермен дәлелденуі біріншіден ұлы тұлғаға деген құрмет болса, екіншіден бұл оқу орнында оқып жатқан оқушылардың ата аманатына деген адалдықтарының үлкен жауапкершілікті сезінгендіктерінің белгісі екені анық. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ауыл шаруашылығын дамыту мақсатына Кентау қаласына арнайы насихаттық тобы келді. Олар қала тұрғындарымен кездесіп, мал бордақылау ісімен сондай-ақ мал санын арттыру бойынша семинар өткізді. Кентте елбасының салихалы саясатын қолдап отырған кәсіпкерлер де баршылық. Семинарға қатысушылар отбасылық кәсіпкерлермен де жүздесіп пікір алмасты. Толығырақ Жанна Әлімбаева. Соңғы уақытта мал шаруашылығы дамып, бордақылау жұмысы жақсы жолға қойылған. Дейтұра, бұл үстің көзін таппай жататын жандар да бары анық. Елбасы өзінің әрбір жолдауында ауыл шаруашылығын дамытуды, сондай-ақ кәсіпкерлікті өркендетуді қадап айтатын. Сондықтан қазіргі таңда кәсіпкерлік орталықтары жан-жақты жұмыс жасап келеді. Яғни елді мекендерді аралап, мал өнімін ауыл шаруашылық саласын жіті түсіндіріп, түрлі сабақтар беріп келеді. Шымкент қос жұмыртқа мәнінеп жатыр, жұмыртқаны қамтамасыз етіп жатыр. Енді мал шаруашылығы көңілді бөліп жатыр. Қой шаруашылығында қайтылап орнына келтіреді, енді келтіреді ірі қара шаруашылықты. Аталмыш семинарда сөз алғандар ауыл шаруашылығы саласын дамытудың өзекті мәселелерін талқылады. Масақты дәнді дақылдан бастап, кебек өндірудің технологиясы да қаралды. Себебі мал шаруашылығымен айналысқан адам оның жем шөбіне де баса назар аударған жөн. Кентау қаласында ауыл шаруашылығында мал өсірумен де айналысып жатқан отбасылар бар. Ол Төлбасиевтер жанұясы. Олар қала сыртынан 2,5 мың гектар жер алып, 350 түп алма,
мың түп жүзім еккен, соның жемісін көруде. Бұл іспен 2009 жылдан бері айналысып келеді. Мынау бұрынғы бабаларымыздың, аталарымыздың айтып кеткен әңгімелер бар ғой. Атадан малғанша талғасын деген. Сонан кейін мынау еліміз, президентіміз, тұңғыш президентіміз бір талегі батқанда айтып еді. Жасыл ел, талегіңдер, көгертіңдер, экологияға жақсы, таза болады деген. Мұны осы екі ұлы қағида сөзді басшылыққа алып отырып, 2009 жылы мынау кәсіпкерлікпен айналысу мақсатында 2,5 гектар жер өз атында. Мынау көріп тұрсыздар, мына алма, аяғында жүзім, 350 түп алма бар, 1000 түп жүзім бар. Осыны басшылыққа алып 2009 жылы бастап ектік. Мына алдыңғы жылы жемісін берді. Биыл көріп отырсыздар, мына екінші өткен жылы салмады, мына биыл мына салып тұр. Семинарға қатысқан тұрғындар осы жерге келіп, шаруа қожалығының жұмыстарымен танысып пікір алмасты. Шаруашылықта көп тәжірибесі бар Қыдырәлі Түлбасиев тек жермен ғана емес, мал шаруашылығымен де айналысады. Яғни ірі қара өсіреді. Айтуынша, еміздеп қаладан осы үйге саума ішуге тұрғындар ағылатын көрінеді. Демек, 10 жылқы сауып нәпақасын тауып отыр. Бұл шаруашылықпен ұлдар айналысады. 2009 жылдан бастап мынау биемен айналысып отыр. Атпенен, биемен. Міне әзір бүгін таңда 10 бие сауат, 10 құлыны бар, 2 ат айғыры бар. Оны 2 келінім сауат, түнде 4 рет. Сол түнде сауып, күндіз жаңағы азанғы 5-те сауан кезде Кентаудан, азанғы 7-жарымыз Кентаудан келіп, 50-60 адамға дейін саумалыш еді. Базарға бармаймыз, келіп, осы жерден ішіп, емделіп жатыр. Оны Кентаудың мынау жаңағы медицинада істейтін врачтарымыз, дәрігерлеріміз осы жаға жібереді, саумал ішіңіздер, сізге саумал ем болады деп. Саумалдың қымызын ішіп, міне рахметтерін айтып кетіп жатыр. Ауыл шаруашылығының өнімдерін молайту және мал шаруашылығын дамыту, оның сапасын арттыру, жерді тоздырмай, ұтымды пайдалану, суландыру көздерін реттеу, жердің меншік иесін толық анықтау арқылы несие жүйесін азаматтарға қызмет етуіне қол жеткізу, шаруаларды қажетті мерзімде қаржыландыру, ауыл тұрғындарының әл-ауқатын жақсарту, ауылдың әлеуметтік-экономикалық жағдайын көтеру еліміздің басты міндетіне айналып отыр. Жанна Әлімбаева, Тавран Абиев, Тұран Түркістан. Тұран Түркістан телеарнасына ақпарат толқыны сәрсенбіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір тікелей эфирде өтетін сәрсенбінің сәтінде хабарын назарларыңызға ұсынамыз. Хабар қонағы қалалық емхананың балалар дәрігерінің меңгерушісі Жеңіскүл Раева ханым. Студия қонағына қояр сұрақтарыңыз болса, телеарнамыздың 400-44 телефоны жұмыс жасайды. Бейсенбіде қауышқанша аман болыңыздар.